Словакия астанадағы экспода баламалы энергетика саласындағы жетістігі ретінде автономды ақылды үй павильонын таныстырмақ. Олар эксподағы ұлттық Словакия күнеде қызу дайындалып жатыр. Сонымен қатар Charge Braille деп аталатын құрылғы арқылы смартфондар, планшеттер мен камераларды зарядтауға болады. Ол күн генераторы мен жабдықталған Словакия су энергиясына үлкен мән беріп отыр. Секцияның ұлттық комиссары Патриция Жачкованың сөзіне сенсек, астаналықтарды таңғаларлықтай бағдарлама күтіп тұр. Қазақ еліне атақты әншілер мен фольклорлы ансамбльдерін алып келеді. Словандық павильонда ұлттық аспаптардың әуендері мен ұлттық өлеңдерді тыңдауға болады. Сондай-ақ ұлттық тағамдардан дастархан жайылады. Основным экспонатом в нашем павильоне будет. Біздің павильонның басты экспонаты эко капсула деп аталатын болады. Оны үй немесе керуен деуге болады. Ол жел қуатын, жалпы жаңбырға қатысты барлық энергияны қамтамасыз етеді. Словакиядағы ең үлкен Лучница атты ансамбльді сіздерге көрсететін боламыз. Біздің елдің ұлттық дәстүрін көрсететін боламыз. Сонымен қатар қазіргі заманғы мәдениетті де көрсеткіміз келеді.